Қоғамымызға ең қауіпті мамандықтардың бірі өрт сөндіруші маман қызметі. Күн сайын табиғи апатпен бетпе-бет келетін маман иелерінің әр күні қауіп-қатермен өтеді. Бұл маман иелерінің еңбегі ерлікпен пара-пар. Осы салада еңбек етіп жүрген өрт сөндіруші маман қызметінің бір күндік жұмысымен таныс болайық. Жереб көшесі 24А үй-жайдық ауданда. Бүгінгі күні өрт сөндіруші мамандығын қоғамда елестете алмаймыз. Өйткені өрт сөндірушілер әр минут сайын өз өмірлерін тәуекелге байлап, қауіптің бел ортасына жүретін маман иелері. Кез келген уақытта қыстың қақаған суығы мен жаздың аптап ыстығына қарамастан отқа да, суға да түседі. Осылайша жүктелген жауапкершілікті атқарған жандар үшін құтқару, көмектесу деген мақсат әрдайым бірінші орында тұрады. Төтенше жағдай кезінде өзінен бұрын өзгенің өмірін құтқаруға асыққан жандардың қызметі әлемдегі ең ауыр, күрделі мамандықтардың бірі саналады. Қазіргі таңда облыс көлемінде 775 қызметкер, осы қала өрт сөндіру нөмір 6 өрт сөндіру бөлімінде 35 қызметкер қызмет атқарады. Бізде қызметкерлермен бекітілген бұйрықтарға сәйкес түске дейінгі сабақтар өткізіледі. Өрт құтқару дайындығы, өрт тактикасы, өрт техникасы және норматив жаттығулар бойынша дайындық шыңдау жұмыстары жүргізіледі. Бекітілген кестеге бойынша таза ауада сабақ, жылыту камерасы, психология жолағында сабақтар өткізіліп, қызметкерлердің түтіннен шығу жұмыстары, осыны дайындық жұмыстары жүргізіледі.